Армысыздар, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Ақбота Биахмет. Семей қаласының әкімі Бақытжан Баяхметов нөмірі 7-ші емхананың жұмысымен танысты. Бүгінде емхана Семей аумағында амбулаториялық емханалық қызметтерді көрсететін ірі медициналық ұйым болып табылады. Білікті мамандар орталықтандырылған емхана және диагностикалық бөлімдердің қызметі уақытпен қаражат үнемдеп, әртүрлі технологиялық нысандарды қолдануға, пациент үшін емделу бағытын зерттеуге бір орында барлық қызметтерді алуға мүмкіндік береді. Бүгінгі таңда емханада 30 мыңнан астам адамға көмек көрсетіледі. Айта кетейік, емхана консультативтік диагностикалық орталық атауынан Қазақстан Республикасы бойынша медициналық ұйым құрылымдарының өзгеруіне байланысты ауыстырылған. Емхана базасында шалғай жерлерде тұратын тұрғындарды тексеру үшін шығуға арналған 2 жылжымалы медициналық кешен, жылжымалы флюороқондырғы және маммография жабдықтары бар. Бұдан бөлек магнитті резонансты компьютерлік томограф, рентгенологиялық, ультрадыбыстық, эндоскопиялық зерттеулерді өткізу үшін қажетті жоғарғы технологиялық құралдармен де жабдықталған. У нас есть дневной стационар, стационар на дому. Бізде күндізгі стационар, үйдегі стационар бар. Оңалту, сауығу және диспансеризациялау бір жерде жүргізіледі. Амбулаториялық, емханалық көмектің бәрі бір жерде қолжетімді болуы ең маңызды функция болып табылады. Адамдар зертханаға немесе рентгенге әрі-бері жүгіріп жүрмеуі үшін бізде рентгенологиялық жабдықтардың толық классы бар. Біз Семей аймағындағы осындай қызмет көрсететін жалғыз орталықпыз. Кейінгі жылдары емхана өз қызметінің көрсеткіштері бойынша аумақтағы ең үздік мекеменің бірі болып танылады. 2019 жылдың қорытындысына сәйкес емхана Шығыс Қазақстан облысы амбулаториялық емханалық ұйымдардың арасында менеджмент бойынша бірінші орынды иеленді. Онкология, қан айналым жүйесі аурулары және өлім-жітім бойынша көрсеткіштер тұрақты және аумақ үшін тиімді болып саналады. COVID-19-ға байланысты локдаунға қарамастан емхана ұлттық стандарттар бойынша аккредиттеуден өтіп, қызметі жоғары бағаланып, бірінші санатқа ие болды. Емхана ішін толық қарап шыққан шаһар басшысы құрал жабдықтар мен халыққа көрсетілетін көмекті жоғары деңгейде бағалады. Ақбота Биахмет, Нұрлан Оразалин, Нұрлан Сымайылов, ТВК Алты телеарнасы. Семей қаласында студенттерге арналған жаңа жатақхана бой көтерді. Бүгінде студенттер үшін жатын орын тапшылығы мәселесі барлық өңірлерде өзекті. Осы проблеманы шешу аясында мемлекет басшысының 5 әлеуметтік бастама атты халыққа үндеуі бойынша қаламызда жұмыстар жалғасуда. Денсаулық, жақсылық, береке бірлік, осындай береке бірліктің арқасында, денсаулықтың арқасында Алла Тағала деп қана жақсылық береді. Студенттің сапалы білім алу үшін алдымен тұрып оқитын жері болу тиіс. Мәселен, алыс қалалар мен ауыл аймақтардан келген жастар үшін жатақханамен қамтамасыз етілуінің маңызы зор. Осы мақсатта Семей қаласында 112 орындықтан тұратын 2 қабатты студенттер үйі салтанатты түрде ашылып, пайдалануға берілді. Жатақхананың ерекшелігі бұл ғимарат белгілі бір оқу орнына арналмаған, яғни кез келген жоғары оқу орны және де орта оқу орындарының студенттері арнайы келісімшартпен мемлекет қаржысы арқылы тегін орналаса алады. Бүгін біз Семей қаласының орталығынан ашылып жатқан шәкірттерге арналған жатақхананың ашылу рәсіміне сіздер куә болдыңыздар. Бұл жатақхана мемлекет тарапынан шәкірттерге деген, жастарға деген, студент оқушыларға деген қамқорлығының арқасында жүзеге асты. 4 жыл осы проекті бойынша салынып бітіп, бүгін міне қолданысқа берілгелі отыр. Бұйырса. Сондықтан да мемлекеттің шәкірттерге деген, жастарға деген қамқорлығы ұшан теңіз. Соның арқасында сіздер міне осыған куә болып отырсыздар. Жатақхана 28 бөлмесі бар. Әрбір бөлмеде 4 шәкірттен орналасады. 4 адамнан барлығы 112 адам осында орналасады. Қаланың барлық оқу орындары кез келген қазір алдын ала біз келісім шарттар жасалып жатыр. Сол қай мемлекеттік мекеме оқу орындары ол жаңағы орта оқу орны ма, жоғары оқу орны ма қайсымен келісім шарт жасаймыз, солар өздері осында шәкірттерді тегін орналастырады. Төлеу ақысы барлығы мемлекет арқылы болады.
Бұл жерде барлық жағдайлар жасалған, барлық бөлмелерге жиһаздар қойылған, орталықтандырылған жаңағы тамақ істеу орны, әрбір бөлменің ішінде барлық әлгі сантехникалық жағдайлар жасалған, душ, жуынатын бөлме, жаңағы әжетхана деген сияқты барлық жағдайлар жасалған. Сондықтан да жастардың игілігіне мынау бүгінгі таңда бұл істеп жатқан жалпы жаңағыдай келген бір халыққа келген бір дерттен аман есен құтылып жастардың болашағы жарқын болса демекпін. Қазірдің өзінде аталмыш нысан медицина колледжімен келісім шартқа отырған екен, бірақ әлі де бірқатар оқу орындармен байланыста боламыз дейді. Жиналған көпшілік ғимараттың ішін аралап асхана, жатын бөлмелерді көріп жоғары бағалады. Әр бөлмеде студенттің еркін білім алуы мен демалуына барлық қажетті жағдайлар жасалған. Тіпті тиісті құрал-жабдықтар мен жиһаздары да толық қамтылған. Бұл нысан білімгерлердің өмір сүру жағдайын жақсартып, білім сапасын арттыруға ықпал ететін қадам болмақ. Алина Асенова, Дәулет Айтказинов, Нұрлан Смайлов, ТВК Алтарнасы. Биыл еліміз тәуелсіздіктің 30 жылдығымен қатар 18-ші қараша рухани келісім күнін атап өтуде. Осыған орай Семей қаласының достық үйінде рухани келісім тұрақтылық пен жасампаздықтың негізі атты дөңгелек үстел өтті. Толығырақ тілшіміздің бейне материалында. Бүгін қаламыздың ішкі саясат бөлімі мен Шығыс Қазақстан облысының діндерінің мәселелерін зерттеу орталығы қаламыздың түрлі діни бірлестіктерінің және де жоғары оқу орындарының өкілдерімен дөңгелек үстел өткізді. Дөңгелек үстелдің мақсаты төзімділікке, діни төзімділікке баулу, басқалардың құқықтары мен бостандықтарын құрметтеу, зайырлы мемлекеттің дәстүрлері мен әдет-ғұрыптарына құрметпен қарауды қалыптастыру болды. Семей халқын, осында қонақтарымызды бүгінгі мерекемізбен, Қазақстанның мерекесі рухани келісім күнімен құттықтаймын. Рухани келісім бізге керек нәрсе. Ол енді міне біз 91-ші жылы Қазақстанды құрсақ, 92-ші жылы рухани келісім жайында заң шығарылып, біз бір-бірімізден кездесіп бастадық. Бұл енді өте керек нәрсе, себебі толерантность деген болады. Бір-бірімізге сондай төзімділік болу керек. Мынау дұрыс айтпай жатыр, мынау дұрыс айтып жатыр, мынау орысша айтып жатыр, мынау қазақша айтып жатыр деген келмейді. Және балаларымызды, мынау христиан болып кетті, мынау мұсылман болып кетті деген келмейді. 9-ші класта бір сағат өтеді дейді, мен толық келісемін. Оларға көп анау мынау керек жоқ, оларға тарих керек. Мынау дін мынандай, мынау дін мынандай, мынау дін мынандай. Онсон ол өзі мінекей өсіп келе жатқан бала өзі ойлайды. Иә, менің дінім мынау екен ғой деп. Ал енді кейбіреулер әр жағынан басқа дінді жақсы көруі мүмкін. Мұнда бостау екен, мынау былай екен, мен соған барайын деп. Сондықтан әр нәрсенің өзінің орны бар. Мынау мерекенің болғанына сондай қуаныштымын. Себебі осы жерде мұсылман әйелдерін басқарып 30 жыл жүрмін ғой. 30 жыл, Аллаға тәуба, ондай естігем жоқ. Дін аралық келісім болмай жатқан, не болмаса халық пен халық аралық келісім болмай жатқан. Енді базарда тұрғандар бірдемелер ашуланып қалғанда тесетін шығар. Сен мынау Россияңа кет, сен анауыңа кет, Тәжікстаныңа кет, анау тәжіктерге, өзбектерге кет деген сияқты болатын шығар. Себебі олар жай анау кісіні бөле алмай, ақшаны бөле алмай деген сияқты орынды бөле алмай, сондай келетін. Ал бірақ та тегінде біз бір-бірімізді жақсы көреміз. Аспан біреу, жер біреу. Басымызда тұрған біздің мынау шатырымыз аспан, баратын жеріміз 2 квадратный метр дейді. Орысша айтып кеттім бе, сол жерге барамыз. Оны бөлетін түгі де жоқ. Аманшылық тілеймін, жақсылық тілеймін. Әрқашан осындай тыныштық болсын. Еліміз, қазақ еліне жамандық келмесін. Бізде 139 деп айтады, 140 деп есептейміз. Этностар мен этностар бар әртүрлі. 18-19 діни қоғамдар бар. Бірақ та әрі Аллаға мың рахмет, біреуінің арасында бір сөз шығып көрген жоқ. Дендерің сау болсын, бай болайық, қуатты болайық, аман болайық. Айта кетейік, бұл күн өте маңызды және өзекті. Өйткені біздің елімізде 130-дан астам ұлт, 18 конфессиялар бар. Сондықтан біздің елдегі бейбітшілік, толеранттылық, ұлтаралық келісім бұл әл-ауқаттың өте маңызды негізі. Гүлім Чәки, Дәулет Айтказинов, Сұңқар Толымхан, ТВК телеарнасы. Семей
қаласы әкімшілігінің бастамасымен өткен демалыс күндері көшені қамқорлыққа алу жобасы аясында жалпы қалалық сенбілік өтті. Шараға ерікті түрде мыңнан астам мемлекеттік қызметшілер, әскери қызметкерлер және қала тұрғындары қатысып, 15 көшенің тазалық жұмыстарын жүргізді. Толығырақ тілшіміздің бейнематериалында. Қоршаған ортаны таза ұстау әр азаматтың парызы. Осы мақсатта Семей қаласының әкімшілігі барлық ұйымдарға алдын ала сенбілік туралы хат жіберіп, ерікті түрде сенбілік өткізуді жоспарлаған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл саябақтарда, көше бойларында және аулаларда тазалықты сақтауға бағытталған қоғамдық пайдалы іс-шара. Сонымен қатар сенбілікке коммуналдық қызмет тарапынан көшелер мен аубақтарды тазалауға 27 бірлік техника жұмылдырылған. Біз өз алдында айтып өттік қой, осылай. Әрбір сенбі сайын өткізіп отырамыз деп, енді қазір міне күздің міне сарғайған жапырақтары түсіп атыр. Енді қала көшелерін осы жапырақтардан, қоқыстардан тазартып, қаламыз үшін осы көшеміздің таза болсын деп, міне осындай акцияны ұйымдастырып отырмыз. Мына көшеде бізде міне аппарат бөлімдері, Восток, Шығыс өңірлік қолбасшылығының сарбаздары бірге. Соның тағы да басқа да осы көше бойындағы міне кәсіпкерлер. Аталмыш сенбілікке қатысу әр адамның жеке таңдауы және ерікті болып табылады. Алайда әлеуметтік желілерде іс-шараға қатысушыларды мәжбүрлеп, әсіресе мұғалімдерге міндетті түрде сенбілікке шығуға нұсқау берілді деген ақпарат тарады. Кейбір қала тұрғындары болса, сенбілікке байланысты мектептерде сабақтар тоқтатылғанын айтып, наздарын білдірді. Бұл түсініспеушілікке билік өкілдері өз жауаптарын берді. По решению попечительских советов. Әлеуметтік желілерде сенбілік туралы ақпараттар дұрыс берілмей, түсініспеушіліктер пайда болып отыр. Бұл көптеген адамдарды адастырды. Тағы да атап өтейін, сенбілікке қатысу үшін бірде бір сабақ тоқтатылған жоқ. Оқу процесі жоспарлы режимде өтті. Сенбі күні қаланың барлық 17 мектебінде сабақ өткізілді. Оның ішінде номер 43 мектепте сабақтар онлайн режимде өткізілді. Кейбір мектепте 5 күндік форматта білім алады. Дәл осындай мектептердің оқу орнының директорлары сенбіліктің осы күні орын алғаны дұрыс деп санаған еді. Жалпы қалалық сенбіліктер жоспар бойынша қыстың басына дейін өткізіледі. Табиғат саулығы – халық саулығы. Семей қаласы әкімшілігінің аппарат бөлімі тұрғындарды қаланы қамқорлыққа алып, тазалық жұмыстарын жүргізуге шақырады. Айым Даниярқызы, Сұңғар Толымхан, Нұрлан Смайылов, ТВК 6 телеарнасы. Семей қаласы әкімінің кубогы үшін студенттер мен мектеп оқушылары арасында пікірсайыс турнирі өтті. Республикалық турнирде еліміздің 8 аймағынан келген 104 үздік пікірсайысшы бақ сынады. Жарыстың ашылу салтанаты 15 қазан күні Шәкәрім университеті қабырғасында ұйымдастырылды. Екі күнге созылған сайыс кеше аяқталды. Елімізде дебат интеллектуалды ойындары қарқынды дамуда. Семей Open 2021 тәуелсіз ел жастары республикалық турнирін қалалық ішкі саясат бөлімі осымен екінші рет өткізіп отыр. Ұйымдастырушылардың сөзінше, бүгінгі таңда жастардың пікірсайысқа деген қызығушылықтары арта түскен. Сайыста Семей қаласының намысын қорғауға 40 команда қатысты. Британдық парламенттік форматта өткен іріктеу кезеңінен 16 команда суырылып алға шықты. Ал плей-офф ойындары американдық парламенттік форматта Жалпы республикамыздың осы 8 аймағынан пікірсайысшылар тәуелсіздіктің 30 жылдығы құрметіне арнап осы турнирге қатысатын болады. Турнирдің негізгі мақсаты ол қаладағы пікірсайыс қозғалысын дамыту, тәуелсіздік жетістіктерін жастар арасында насихаттау және де жалпы жастар арасында интеллектуалды ойындарды дәріптеу болып табылады. Турнирдің жалпы жүлде қоры 200 мың теңге, турнирдің жеңімпаздары, яғни бірінші орын алған команда 80 мың теңге көлемінде қаржылай сыйлықпен марапатталатын болады. Одан бөлек үздік спикер, үздік жас буын командаларда арнайы қаржылай сыйлықтармен марапатталады. Алматы мен Ақмола облыстарынан, Нұр-Сұлтан, Павлодар, Қарағанды және Көкшетау қалаларынан келген пікірсайысшыларға семейлік бас төрешіден бөлек ел ордалық үздік спикер Еркебұлан Қуанбай да төрелігін көрсетті. Оның айтуынша, біздің пікірсайысшылар республика көлемінде үздік нәтиже көрсетіп жүрген көрінеді. Астана қаласынан келдім. Пікірсайысқа 2013 жылы келдім. Содан бері 5 жылдық тәжірибем бар бас төреші ретінде. Парасат клубынамын. Және Күлтегін секілді республикалық турнирдің бірнеше рет бас төрешісі болдым. Осы жылы Семей қаласының әкімінің кубогына бас төреші болып келдім. Осы жердегі басты мақсат келген ең біріншіден төрешілік тренинг беру.
және де осы ойыншылармен басқа да жергілікті төрешілермен тәжірибе алмасу дебатты дамыту. Турнир қорытындысы бойынша әкім кубығы және жастар кубығына Семей медицина университеті Салауат дебат клубының командалары ие болды. Ал үздік спикер атағын Коканбаева Қарлыға жеңіп алды. Ақбота Биахмет, Нұрлан Оразали, Нұрлан Смайлов, ТВК Алта телеарнасы. Жаңалықтарымыздың соңында кәсіпкерлер үшін маңызды ақпарат. Жоламан көтерме тарату орталығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі күзгі қысқы уақытта сенімді сақтау үшін жаңа импорттық тоңазытқыш желдету және тие түсіру жабдықтарымен жабдықталған климатты қойма үй-жайларын ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер мен көтерме жеткізушілер үшін жалға береді. Арнамызға келіп жеткен ақпараттар легі осымен тәмәм, амандықта жүздескенше.